Зергерлік дүкен. Сатушы ерні есінеп көшеге көз салып тұр. Дәл осы сәтте бүлдіршіндей қыз келіп, дүкендегі бағалы бұйымдар тұратын сөреге тесіліп қарай бастады. Іздегенін көзімен тапқан кішкене қыздың жанары жарқ етті. Ол дүкеншіге қарады да, көгілдір ақықтан жасалған әсем моншақты көрсетуін сұрады. Бұл менің әпкеме. Әдемі қорапқа салып, орап бере аласыз ба деп сұрады бейкүнә періште. Қожайын балтырғанға сенімсіздікпен қарады. Сосын қанша ақшаң бар деді. Ол ширақ қимылдап, қалтасындағы бет орамалды суырды. Бет орамалға түйілген ұсақ тиындарды сатушының алдына шашып жіберді. Қуанышқа толы үлкен көздерімен сатушыдан: «Осы жеткілікті ме?» деді. Бәрі де майда тиын екен. Ақша санай алмайтын пәк жүректің иесі әңгімесін мақтанышпен жалғастыра берді. Мен әдемі моншақты әпкеме сыйлағым келеді. Анамыз қайтыс болғалы ол үнемі бізді бағумен өзіне еш қарамай кетті. Бүгін оның туған күні. Оның көздері түстес моншақ оған жарасар еді. Мен бүгін оны қуантқым келіп тұр. Қожайын моншақты алып, ішкі бөлмеге кіріп кетті. Ол жақтан өте көркем қорапша келді де, моншақты ішіне салып, сыртын көк түсті баумен әсемдеп байлап берді. Ұста деді сосын қызға. Абайлап жүр. Қыз бала сыйлық алғанына шаттанып секіре басып, үйіне жүгіре жөнелді. Жұмыс күні бітер кезде зергерлік дүкенінің табалдырығын бейтаныс бойжеткен аттады. Ол сатушының алдына оған таныс қорапшаны қойды. Оралған қағазымен бауды шеке берді. Мұны моншақ осы жерден алынды ма? Бағасы қанша екен? Деп қожайын кішкентай қызды еске түсірді. Менің дүкенімдегі әр заттың бағасы сатушы мен сатып алушының арасындағы құпия. Бірақ бойжеткен бұл жауапқа бой бермеді. Менің сіңлімнің аз ғана тиыны бар еді. Ал мына моншақ таза ақықтан жасалған ғой. Демек өте қымбат болғаны. Бұндай сый алуды біздің қалтамыз көтермейді. Сатушы қорапшаны алып, қағазына қайта орап, бауын әдеттегідей әдемілеп тағып берді де, оны бойжеткенге ұсынды. Ол бұл моншақты өте қымбатқа сатып алды. Кез келген ересек адам бере алмас бағаны төледі. Ол қолда барының бәрін берді, деді сабырлы қалпынан айнымай. Аядай дүкеннің ішінде шыбынның ызыңы естілердей тыныштық орнады. Бойжеткеннің жанарынан екі тамшы үзіліп, дірілдеп тұрған қолындағы қорапшаға тамды.